Бисмиллахи рахмани рахим. Қадірлі ағайын, құрметті жамағат, Алла тағала мешітке басқан қадамдарымыз сауаптан жазсын. Құдай қаласа бүгін қарияларымыз 7-ші Құранның парасының соңы мен 8-ші параға көшетін болады. Бұл параларда Ан'ам сүресі өзінің жалғасын табады. Ан'ам сүресіне тоқталатын болсақ, Ан'ам сүресі Меккелік сүрелердің қатарында. Сондай-ақ Құрандағы реттік саны бойынша Меккелік сүрелердің әуелгісі болып есептеледі. Бұл сүренің ерекшелігі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бір демде, бір мезетте нәзіл болған. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға уахи етілген. Яғни Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бір түнде, бір мезетте басынан соңына дейін толықтай бір сүре күйінде пайғамбарымызға түскен сүре болып ерекшеленеді. Басқа Құранның сүрелері аяттары әртүрлі себептерге байланысты үзіліп-үзіліп түскен болса, Ан'ам сүресінің ерекшелігі бір мезетте, бір түнде толыққанды сүре күйінде пайғамбарымызға нәзіл болған. Бұл сүре түскен кезде аспан көк жиегін періштелер басқан екен. Имам Хакимнің Мустадрагында хадисте Жәбір радиаллаху анху айтады, бұл сүре пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға уахи етілген кезде Алланың елшісі Алла Тағалаға тәсбих айтып былай деген екен. Бұл сүре түсе бастаған кезде аспанның көк жиегін періштелер толтырды деген. Бұлай болуының себебі бұл сүреде иманның негіздері, ақида, сенім мәселелері қамтылған. Жалғыз Алла Тағалаға құлшылық ету, таухид мәселесі, пайғамбарлық мәселесі, қиямет күні, қайта тірілу, Алланың алдында есеп беру, ақида мәселелері осы сүреде кеңінен баяндалған. Ибн Аббас радиаллаху анху айтады, егер жахилет дәуіріндегі арабтардың ақмақтығын білгін келсе, көргін келсе, Ан'ам сүресінің 130-шы аятынан бастап ары қарай оқыңыз дейді. Яғни осы сүреде сол жахилет дәуірінде өмір сүрген арабтардың тірідей қыздарын көмулері, Алла Тағалаға ортақ қосулары, қиямет күнге сенбеулері, осы мәселелердің барлығы айтылып, олардың кемшіліктері, жіберген ақидадағы қателіктері әшкерленеді. Ан'ам сүресі деп аталуының себебіне тоқталсақ, Ан'ам деген түйелер деген мағынан білдіреді. Сондай-ақ төрт түлік малдының есімінде қамтиды. Яғни төрт түлікке де Ан'ам деп аталады. Енді бұл сүре бұлай аталуы тек қана Ан'ам деген сөздің осы Ан'ам сүресінде зікір етіп келуімен шектелмейді. Себебі төрт түлік арабтарда, Құрайшта, басқа да тайпаларда ерекше бір маңызға ие еді. Себебі осы төрт түлік арқылы мал дәулетті, сусын табу, тамақ ішу, киім кию, осының барлығы осы төрт түліктің себебінен сол байлықтың, абыройдың, құрметтің көзі болып есептелетін еді арабтардың қасында. Сондықтан да арабтарға маңызды болған дүниемен Алла Тағала Ан'ам деп осы сүрені атаған. Және де бұдан да маңызды нәрсе бұл қиямет күнінің бар екендігі, Алланың алдында есеп беретіндігі жайында осы сүреде баяндалып отыр. Енді бір аятта Алла Тағала айтады Ан'ам сүресінде «Құл лиман ма фис самавати вал ард» көктер мен жердегі нәрселер кімдікі деп айт дейді Алла Тағала. Ары қарай Алла Тағала өзі жауабын айтады. Құл лилля, әлбетте ол Алланыкі. Кәтәбе алә нәпсихи рахма, Алла Тағала өзіне мейірімділікті жазды. Мейірімділікті өз міндетіне алды. Лиәжмәәннәкум илә яумил қиямәти лә райба фи, ешқандай шүбһа, күмән болмаған күні, қиямет күні Алла Тағала міндетті түрде сіздерді жинайды. Сондай-ақ өздеріне кесір тигізгендер олар сенбейді дейді. Әллазина хасиру анфусахум фахум ла юминун дейді. Алла Тағала осы аятта
жер мен көктегілердің барлығы бір Алла ғана құлшылыққа лайықты екендігін ескертеді. Сондай-ақ Алла өзіне мейірімділікті міндеттегендігін жазғандығын айтады. Алла Тағала пайғамбарымыздың хадистерінде баяндалғандай, аршыны жаратқан кезде үстіне былай деп жазған екен: шынында мейірімім ашуымнан басым түседі деп. Сондай-ақ күмәнсіз қиямет күні Алланың құзырында жиналатындығымыз да осы аяттарда баяндалған. Осы қияметке байланысты Ибн Мардаби осы аяттың тәпсірінде Ибн Аббас радиаллаху анху бірде қасындағы сахабалары пайғамбарымыздан сұраған екен: Алланың алдында есеп беріп тұрған кезде онда су болады ма деп сұраған екен. Яғни ішетін су болады ма деп сұраған екен. Сонда пайғамбарымыз сұрам, Алланың антымен ант етейін, ол күні су ішетін су болады. Расында Алланың әулие құлдары пайғамбарлардың бұлақтарынан сусындайды. Және Алла Тағала онда 70 мың періштені жібереді. Олардың қолдарында тозақ отынан ағаш болады. Онымен кәпірлерді қиямет күні, яғни Аллаға сенбеген дінсіздерді әлгі бұтақтармен қуатын болады деп жауап берген екен. Алла Тағала қиямет күні осы хадисте баяндалғандай пайғамбарлардың, пайғамбарымыздың Кәусар бұлағынан сусын алды баршамызға нәсіп етсін. Уа ахиру дауана алхамдулиллахи раббиль аламин.